Шешем, анам 80 жас, анасы бардың қанаты бар деп, анасын барлар. О, өлмейтін ғой енді. Иә, ешқашан қартаймайтын. Но бірақ қартаймасақ та, әйтеуір анамыздың арқамызда жүрміз. Бала шағам өсті, немерелерім бар. Рахмет. Мына жаңа келіп жатқан ағайындарға рахмет, бәріне көп сәлем. Мен бауырларыма, қарындастарыма, қыздарым бар, жандарыма көп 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 рахмет. Ағам, көңілім босап кетеді да, енді қой бер. Түсіндім, түсіндім. Жақсы, айналайын. О, менің балам, үш қыз, үш қыз, бір ұлым бар. Шүкір. Көкежан, тілек не болып, тілек? Тілек жақсы. Мен қарындасым мына, мен өзім. Мынау енді сұлуды сымбатты әпке, келе қойыңызшы. Мынау енді апамыз сізді, енді Алланың берген несі ғой, Алланың берген сынағы. Апамыз сізді көрмесе де, бірақ даусыңыз таниды ғой. Өзіңіздің бір тілегіңізді айта қойсаңыз деген ниеттеміз. Ал, мама, енді жыламаңыз енді. Құдайға шүкір, 80-ге келдіңіз. Құдай қаласа, одан да 91-іңізді тойлайық, 100-ге келгеніңізді тойлайық. Сізбен бірге біз де қартая берейік, сіздің артыңыздан еріп. Сіздің жасыңызды біз де тойлай берейік. Аманшылық болсын. Бәріңізге рахмет. Қызмет қылғандарыңызға, құдашаларға, құдағаларға, қыздарға. Аман болыңдар, бірлікте болыңдар әрқашанда. Давайте. Общий привет бәріңе. Жұрт давайласып жатса, бұл кісі «общий привет» деген қалай кетті? Ал, жаным апа, аз да болса көп дей көріңіз. Мына енді күлдіремін деп бүлдіріп жатқан жерім болса, ренжімеңіздер, иә, өкпе реніш болмасын, Алланың нұры жаусын. Осындай сіздердің 80 жастарыңызда мен осы тойларыңызды басқарып жүре берейін деген ниеттемін. Ал қайтқанша биге, сосын қайға? Үйге. Өзіңіз де біліп тұрған жолдың астына десеңізші. Кет, вышний тиіп қос бірдей құдашаға бір қошемет көрсетіп қойыңыздаршы. Кәне. Туған күнің құтты болсын, денің сау болсын, Құдай қаласа, мына қыздарыңыздың қызығын көріңіздер, немере шөбереңіз, шөпшектің шөпшек көріңіз. Өмірдегі бар жақсылықты тілеймін бәріңізге. Той жұғысты болсын, өстіп 80 жастың екі үшеуін жасаңыздар, дендеріңіз сау болсын.